Мен уағызымның ақырында сіздерге бір оқиғаны айтып берейін. Мысыр елінде бір Абдулла деген жігіт болады. Бұл Абдулла өте бұзық болады. Адамдардың үстінен күлуді жақсы көреді. Адамдарды масқара қылуды жақсы көреді. Ішіп алып әркімді масқара қылады. Жора жолдастарыменен масқара қылуды жақсы көреді. Бір күні үйленбекші болады. Сөйтеді, қыз іздейді. Бірақ көпшілік жігіттер, олар да бізге ұқсаған екен да. Намаз оқитын қыз іздейді де бірақ. Өзі қырт ифлас өзі, алқаш. Аузынан сигареті түспейді. Бірақ тақуа қыз іздейді де, тақуа. Сөйтіп бір тақуа қыз кездеседі ғой оған. Тағдырдың ісі де бол, қарасаңыз, тағдырда бол. Жақсы бір тақуа қызды алады. Үйленіп тойын бәрін өткізеді. Бірақ бұл әйелге күн бермейді. Әйел намаз оқып алса, арқасынан теуіп жібереді. Үстіне мініп алады. Орамалını мойнына қарап тұрып, тартып, азаптап. Сонда неге? Ол кайф қылуды. Адамның үстінен күлуді жақсы көретін жігіт болады. Күндерден бір күні саунадан жолдастарымен шығып, салқынданып отырса, ұзақтан бір адам тіңсең-тіңсең деп келіп жатыр. Жігіттерге айтты, бір кайф қыламыз ба? Бір рахаттанып күлеміз ба? Давай күлейік. О, есір соққа парқы жоқ та ол. Содан жаңағы Абдулла жайлап шығады, қараса, теңселіп келіп жатқан адам екі көзі соқыр, екі қолы мүгедек, екі аяғы шолақ болған бір адам теңсеңдеп өсіп келіп жатқан екен. Жаңағы қарап тұрып, аяғынан бір тебетті жаңағы бейшара өзі соқыр, өзі шолақ, домалап түседі да, тырбаңдап тұра алмай жатыр. Бұл ішек сілесі қатып күліп, ананың тырбаңдағанын көріп күліп, ішек сілесі қатып күледі. Балдар да күледі, біреу, тоқтасай, ана бейшара соқыр екен ғой, тоқтасай деп айтпайды. Бәрі ішек сілесі қатып күледі. Содан бұның үстінен күліп, күліп, жігіттердің алдына келеді. Қалай болды дейді. Ой, рахат болды, зор болды. Бұндай күн болған емес, бұндай күн дейді. Кайыптың күшіменен үйіне барып жатса, ойбай докторға алып барың, ойбай докторға алып барың деп әйел толғатып қалады. Әйелін алып сондай роддомға ұшады машинамен. Ойында сондай бір ертең міне қазір қатыным бала туады. Ертең баланы жуамын, ішемін, кайып қыламын деп тұрып роддомға кіріп барады. Роддомға әйелді кіргізіп береді. Ары күтіп тұрады, бері күтіп тұрады, ары күтіп тұрады, бері. Бір уақытта терезеден ол деп айқайлайды ол. Бір секіреді, бір секіреді. А, еркектен еркек туылады да, еркектен еркек. Ал енді ішу, енді ішу, қайнау, план, мидың бәрі план. Сөйтіп енді кетейін деп атса, сіз тоқтап тұрыңыз, кетпеңіз дейді. Содан не дұрыс дейді да, бұларға сүйінші беру керек деп қолына $1000 ұстайды да күтіп тұрады. 1,5 сағаттан кейін врач шығады, бірақ жүзі ағарып кеткен. Не болды дейді. Жақсы дейді, құтты болсын бала дейді, құтты болсын. Сөйтіп $1000 алып, жаңағы врачтың қолына өстіп беріп атса, врач қолын шығармай қарап тұрады да, бірақ Аллах сізге сабыр берсін дейді. Не болды дейді. Өліп қалды ма дейді. Жоқ, тірі дейді. Бірақ балаңыз екі көзі соқыр, екі қолы шолақ, аяғы шолақ болып туылды деді. Жаңағы тұрған жігіт қатып қалды. Е Аллах, бүгін ғана біреудің үстінен күліп едім, бір соқырдың. Е Аллах, бір күн өтпей арқасынан қайтардың, е Аллах. Бұрылды да кетіп қалды. Баланың атын бейшара әйелдің өзі қойып, арқасынан ешкім келген жоқ, е қайната, е қайнене, е сүйген жар келген жоқ. Больницадан 10 күннен кейін баланы ақ матаға орап, бейшара келін шығып келді. Қараңыз, міне бұл көпшілігіміздің басымызда болған нәрсе. Ол болатын болса қайнап, жайнап, машиналар, видеокамералар, гүлдер, арақ шараппенен алып келінген жағдайлар болған. Аллах бізге де осындай мүгедек балдарды беріп қою мүмкін екен де бұл. Баланың атын Юсуф қояды. Әке ішуін қоймайды. Адамдардың үстінен күлуін қоймайды. Үйдегі бала жатыр, баланы бір рет барып, менің балам екен ғой деп барып қарамайды жаңағыға. Қорқады. Балам деп айта алмайды. Аллах Субханала Тағаланың тағдыры екен. Одан кейін және екі ұл көреді. Бірінің аты Омар, екіншісінің аты Али туылады. Олар өте сау болып туылады. Әке тәуба қылмайды, әке тәуба қылмайды. Әкенің күніге ішу, күніге кайф, күніге қыздар, күніге мәйшет ишаратпен жүре береді. Юсуф 10 жасқа келеді. Бір күні «Мен яхдихиллаху фәлә мудилля лах, ва мен юдлил фәлә хадия лах». Аллах кімді тура жолға бастаса, оны ешкім адастыра алмайды. Аллах кімді адастырса, оны ешкім тура жолға бастай алмайды. Жұма күні, жұма, қасиетті жұма күні, Аллах мұсылмандарға парыз қылған ұлық күн. Юсуф азанда тұрады да жылап айқайлайды. Омар, Али, Омар, Али, Омар, Али деп айқайлап жылай береді. Түнде кеш келген, ішіп, нас басып жатқан әке ұйқысы бұзылады, орнынан тұрады, жайлап шығып қараса, қолы мүгедек, екі аяғы шолақ болған соқыр бала тұр. Баланы көріп тітіреп қорқып кетеді. 10 жылдан бері қарамаған, сүймеген, құшақтамаған, өзінің белінен болған баладан қорыққан. Себебі ол үлкен күнә істеген еді сол кезде. Аллах оған жаза қылып берген еді. Ананың қарнындағы баланы соқыр, қолы шолақ, аяғы шолақ қылып қойған еді. Қарап бірінші рет қарап тұрды да, не болды деді. Неге айқайлап атсың деді. Омар мен Алиді іздеп жатыр едім, олар маған уәде берген еді. Не деп уәде берген еді саған? Бүгін жұма, мені жұмаға апарам деп уәде берген еді. Ең бірінші сапта отырасыз деп еді. Олар жоқ, жұма уақыты болып қалайын деді. Әке қорқып, одан беттер қорқып кетті. Астағфиралла деді. Мынау соқыр ма, мен соқырмын ба деді. Осы уақытқа шейін жұма, жұманың қашан екенін бөлек ояқта тұрсын, қалай бару екенін де білмесем. Бұл соқыр болып тұрып, жұма күні ең бірінші сапта тұрамын деп атқан еді. Қой, бұл баланы өзім алып барайын деді. Бірінші рет байқаусыздан балам жылама, сабыр қыл, сені мен апарам деді. Бишара Юсуф жылап тұрып, менің үстімнен күлмеңіз деді. Сіз мешітке барамайсыз деді. Аллах сіздің жүрегіңізді өлік қылып қойған деді. Басқа адамдар үстімнен күлсе күлсін, сіз менің үстімнен күлмеңіз деді. Бірден душқа кірді, жуынды, тазаланды. Е, Аллах мені кешірген деді. Сөйтіп киініп алды да, бірінші рет 10 жылдан бері қарамаған баласына, балам Юсуф деп құшақтап көтеріп алды. Бірақ дедесінің бәрі мұздап дірілдеп кетті. Жүр, жұмаға барамыз деді. Бала сондай қуанды. Бала сондай қуанды. Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллаху, Аллаху акбар, Аллаху акбар, уалиллахил хамд деп такбир айта бастады. Әкенің де көзінде жас, баланың да көзінде жас. Әкем жұмаға кетіп жатыр, әкем жұмаға кетіп жатыр деп, соқыр баланың жүрегінде сондай бір қуаныш. Бірақ мешітке барса, мешіт толып қалған екен. Мешіт толып қалған екен. Содан адамдар бұл баланы көріп, ең бірінші қатарға алып келді. Ең бірінші қатарда тұрды. Жұма оқылды. Жұманы оқып болып, адамдардың бәрі тұрып қайтып жатыр. Бейшара бірінші рет жұмаға келген адам қарап тұрды. Юсуп, жүр қайтайық енді. Адамдардың бәрі қайтып кетті ғой деді. Сонда әке деді, ана текшеде Құран тұр деді, Құранды алыңыз деді. Құранды алды. Оны ашыңыз деді. Кахф сүресін ашыңыз деді. Кахф сүресін ашты да, мен Кахф сүресіне оқып беремін, сіз қайтарып қарап тұрыңыз деді. Бұл қайран қалды. Құранды берді. Құранды ұстап, Кахф сүресіне қарап. Аузу биллахи минәш-шайтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Альхамдулиллахи أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Кахф сүресін оқып жатыр. Әкесі қайран қалды. Бұл соқыр ма жоқ, көзі ашық па? Көзі ашық адамның өзі Кахф сүресіне оқи алмайды. Бұл қалай оқып жатыр? Кахф сүресін ақырына шейін оқыды. Әке тізелеп отырды. Балам, мені кешіргін деді. Сен соқыр емессің. Саған қарамаған мен соқырмын, балам. Мені кешіргін деп баласын құшақтап алды. Көтеріп кетіп жатыр. Балам, мені кешіргін. Осы күнге дейін іштім. Осы күнге дейін Құдайдың барлығын, бірлігін тани алмадым. Мені кешіргін. Бүгіннен бастап арақ менің ішімде де, менің үйімде де болмайды. Балам, кешірген деді. Бала сондай қуанышты. Үйіне барды, ата-анасы, бүтін барлығы қуанды. Омар мен Али да әкесінің намаз оқығанынан қуанды. Аллаху акбар. Сөйтіп бір күні Юсуптың анасына келіп, әй, Юсуптың анасы, Юсуп Кахф сүресini қалай жаттады деді. Әкесі деді, бұл сіздің балаңыз ғой деді. Жаттады да бол деді. Жәннат аналар аяғының астында дейтін аналар соқыр баласына Кахф сүресін жаттатқан. Көзіміз ашық. Кахф сүресін білмейміз біз. Көзіміз ашық, соқыр емеспіз. Бірақ мұслима ана, жәннат аналар аяғының астында дейтін ана, соқыр балаға Кахф сүресін жаттатқан. Аналар турасында айтсақ, қанша-қанша әйелдер бізден қапа болады. Шашын қырыққан, көкірегі жалаңаш, пұты жалаңаш болған әйелдер ертең тозақтың оты болмасын деп бастарыңызға орамал тартыңыздаршы, кимешек киіңіздерші, іштан киіңіздерші дейтін болсақ, бізге қапа болады. Бірақ пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам жәннат аналар аяғының астында деген. Бір күні әкесі командировкаға кетеді. Әкесі командировкаға кетіп, күніге Юсуптың жағдайын сұрайды. Күніге Юсуптың жағдайын сұрайды. Бір күні Али алады, бір күні шешесі алады, бір күні Омар алады. Жүрегі бірдеңені сезгенде болып, неге Юсуп менімен сөйлеспейді? Неге Юсуп менен қапа ма? Юсуп қайтында қапа болмасын, мен Юсупты сағындым. Ай намар, 10 жыл алдыңда жатты, қарамадың ғой дейтін адам жоқ. Алланың хидаяты басқаша бірақ. Командировкадан үйіне келеді. Үйіне кіре салысымен Юсуп, Юсуп деп жүгіріп келіп іздеп кіреді. Әйелі үндемей тұрады. Балдарын құшақтап, сүйіп, Юсуп қаны десе, үлкені Омар, әкешім, сіз естімедіңіз бе? Нені? Алланың тағдыры екен, ағамызды беріп қойдық деді. Әкесі отырып қалды. Бірақ не деп айтады? Жылады, жылады, жылады. Сөйтіп, ол көмілген қабірстанға барды. Қабірстанға барса, Юсуптың қабірі бүтін қабірлардан басқа бөлек болып тұр. Барып шынымен жүректен жылады. Ей Юсуп, Аллах сені маған хидаят қылып берген екен. Білмедім, біле алмадым. Я Раббым, кешіргін. Ей Юсуп, сен шолақ емес едің. Шолақ деп аяғы қисық, аяғы келте адамды айтпайды екен. Шолақ деп тура жолда жүре алмайтын адамды айтар екен. Мен екенмін ақиқи шолақ, мен хақ тура жолда жүре алмаған надан әкеңді кешіргін. Ей Юсуп, соқыр деп көзі соқыр адамды айтпайды екен, жүрегі соқыр адамды айтады екен. Хақты көрмейтін адамды соқыр дейді екен. Балам мені кешіргін, балам мені кешіргін. Жайың фирдасы ала болсын, жәннаты ала болсын деп жылап-жылап арқасына қайтты. Қараңыз ағайындар, баламыз бар, қызымыз бар. Олар бізге аманат, олардың әрқайсысы бізге аманат. Оларға жақсылап қарайық. Оларды ең қатты жақсы көретін сіз бен бізбіз. Бір жігіт мені реанимацияға шақырды. Больницаға келдім. Сөйтсем, қызы комаға түсіп қалған. Әке жылап отыр. Айналайын қызым, көзіңді ашшы, бір рет ашшы. Е Алла, мені асаң ашы, бірақ мынаны қайтаршы дейді. Бәріміз перзентімізді өстіп жақсы көреміз ағайындар. Бәріміз ол қызымызды өстіп жақсы көреміз. Бірақ бұл жақсы көреміз бізді алдап қоймасын. Біз оларға дінін, шариатын, тақвасını үйретейік. Уа ахиру дауана алхамдулиллахи раббил аламин. Амин. Раббана тақаббал минна иннака антас самиул алим. Уа туб алейна я маулана иннака антат таввабур рахим. Allah'ım barşamızın ahırımızda hayırlı, tenimizde sağ olgan, өтіп еткен ата, ана, ағайын, туған, туысқан, жәмиғи ла илаха иллаллах, Muhammadu Rasulullah деп өткен заттар өз рахметіңе қыл. Аллахым, өзің берген перзенттерге ақыл, парасат, зihni, закават, ілімі ладун, ілімі раббани амалымен берген. Біз оларға мейірбан болғанымыздай, біз қартайған уақытта оларды да бізге мейірбан қылғын, я Раббана Карим. Ертең қара жерге кірген уақытта Аллахым дұғасыз қалдырып қоймаған. Перзенттерімізді дұға қылатын дуагөйлерден қылғын, я Раббана Карим. Аллахым, Маңғыстау еліне қылған сапарларымызды қабыл қылғын. Бұл Маңғыстау өңірінде өткен барша әулиелер, барша мархум, мархумаларды өз рахметіңе ағын. Бұл елге тыныштық, амандық, құт, берекет берген бүтін жамағаттардың дуай тілектерін қабыл қылған. Елдің бірлігін бұзып, елге фитна салып атқан жастарға хидаят бер, Аллахым. Аллахым, хидаят бер, Аллахым. Олар да біздің мұсылман бауырларымыз, інілеріміз, балаларымыз. Аллахым, оларға хидаят бер. Аллахым, хидаят бер, Аллахым, хидаят бер оларға да. Аллахым, сен ұлықсың. Аллахым, біз оларды сенің разылығың үшін ғана жақсы көреміз. Я Раббана Карим, оларға да хидаят бер. Елдің бірлігін, ынтымағын бұзбасын, я Раббана Карим. Раббана атина фид дүния хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан. Аллахым, ел басымыздың, дін басымыздың өмірін ұзақ, денін сау қылған, елімізді иманмен, исламмен басқарып тұруды нәсіп еткен. Бұл Ақтау өңірін басқарып тұрған Бауыржан Мұхамеджан ағамызды Аллахым өмірін ұзақ, денін сау қылған, өткендерін өз рахметіңе алған, тірілеріне хидаят берген, я Раббана Карим. Бұл жерде қызмет қылып атқан имамдарға, жамағаттарға хидаят бер, я Раббана Карим. Өмірлерін ұзақ, дендерін сау қылған. Аллахым, мына Ораздың перзенті Әбубәкір ауырып жатыр. Аллахым, сен шипа бер, я Раббана Карим. Сен шипа бер, я Раббана Карим. Аллахым, Ораз өзіңнің жолында уағыз насихатта жүр, я Раббана Карим. Әйеліне жәрдемші өзің болған. Allah'ım şifa bergin. Allah'ım şifa bergin. Ebu Bekir'e şifa bergin, ya Rabbena Kerim. Allah'ım barşamızda ıntımaktı kılgın. Allah'ım barşamızga birlik bergin. Allah'ım barşamızda aziz kılgın, korkulmağın, üstün kılgın, astın kılmağın, ya Rabbena Kerim. Allah'ım barşamızda aziz kılgın, korkulmağın, üstün kılgın, astın kılmağın, ya Rabbena Kerim. Allah'ım bütün dünya mümin Müslümanların aziz kılgın, korkulmağın, üstün kılgın, astın kılmağın, ya Rabbena Kerim. Yüzlerimizi jarq kılgın, ya Rabbena Kerim. Ve sallallahu teala ala Muhammedin ve ala alihi ve sellem. Allahu Ekber.